Елде инфляция деңгейі шарықтап, халықты қымбатшылық қысып жатқанда жұмысшылардың жалақысын өсіру мәселесі қалай шешілмек? Жеке сектордағы жалақыны индексациялау міндеттеле ме? Бұл сұраққа еңбек министрі Тамара Дүйсенова жауап берді. Министрдің айтуынша, жыл сайын инфляция деңгейі жоғарылағанда айлықты да өсіру қажет. Бұл жайында ол сенат дәлізінде тілшілердің сұрағына жауабын айтты. Азық түлік қымбаттап, инфляция деңгейі 20%-ға шарықтап жатқанда жұмыс беруші жалақы көлемін өсіруге міндетті ме? Еңбек министрі жалақыны индексациялау мәселесіне қатысты түсінік берді. Ұжымдық шартта инфляцияға сай жалақыны индексациялау қарастырылған болса, айлық өсуі тиіс, әйтпегенде жұмыс берушіге айыппұл салынады. Алайда бұл мәселе келісім шартта көп жағдайда ескерусіз қалып жатады. Министр Дүйсенованың айтуынша, Еңбек кодексінде өткен жылдан бастап ұжымдық шарт аясында инфляция шарықтаған жағдайда жалақыны көтеру мәселесін қарастыру нормасы бар. Бірақ оны жұмыс беруші өзі шешеді. Енді осыны міндеттеу қолға алынбақ. Депутаттар тарапынан Еңбек кодексіне тағы да қосымша инициативні түрде өзгерістер енгізіліп жатыр. Осы мәселені ұжымдық шартқа бұрын мүмкін қарастыруға деп аталатын болса, енді міндетті түрде кіргізу жөніндегі жаңағы ұсыныс енгізілген, біз осы ұсынысты қолдап жатырмыз. Кейбір мекемелерде ұжымдық шарт жасаспаған жұмысшылар жұмыс берушіге еңбекақымды көтер деп талап та қоя алмайды. Министр бұл орайда кәсіподаққа жүгінуге кеңес берді. Егер де кәсіподақ ұйымдарыңыз болатын болса, кәсіподақ ұйымы жұмыс берушіге жаңағы ұжымдық шарт жасаймыз, сол ұжымдық шартта осында индекстеу мәселесін қарастырамыз деп жұмыс берушіге береді. Жұмыс беруші согласительный комиссия деген бар, сол жерде жұмыс берушінің өзі кәсіподақ ұйымдары бірге отырып, инфляцияның көлемінде индекстейміз бе, болмаса одан жоғары индекстейміз бе, оны өздері қарастырады. Бұл бірінші. Егер де кәсіподақ ұйымдарыңыз жоқ болатын болса, жұмыскерлердің атынан баратын жаңа представительдер дейміз, солар жаңа ұйымдастырып осы мәселені қарастыруы мүмкін. Қазақстанда ең төменгі жалақы көлемі 70 мың теңге алатын 1 миллион 800 мың адам бар. Бұл жалақы қымбатшылық қысып жатқан жағдайда жанға медеу болады деп айту қиын. Көп жағдайда елдегі кәсіпорындар инфляцияның өскенін көре тұра жұмысшылардың айлығын өсіруге келгенде сараңдық танытып жатады. Халық шулап мемлекет араласқан жағдайда ғана еңбек ақыларын әупірім деп өсіреді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.